Елордада жас ұстаз табысқа апарар жол деген атаумен республикалық жас педагогтер форумы басталды. Жоба жас мұғалімдерді жан-жақты кәсіби дамытуға бағытталған. Функционалдық сауаттылықты қалыптастыру, самыр технологиясы, инсайт зертханаларында жұмыс істеу мен ақпараттық коммуникациялық технологияларды тиімді пайдалану тетіктері қарастырылады. Сондай-ақ эмоционалды интеллект тақырыбындағы тренингтер жоспарланған. Іс-шара екі күнге созылып, оған 100-ден аса мұғалім қатыспақ. Бұл мына тәжірибемен бөлісетін алаң. Қиналған сауалдарына жауап іздейтін алаң. Сонымен қатар мына шетелдік эксперттерді шақырамыз. Неге? Себебі біз жан жақты болуымыз керек, жан жақты бәрін көріп отыруымыз керек. Содан кейін біз бұл алаңдарға анда-санда оқушылар шығарып тұрамыз. Яғни жоғары класстың оқушыларын шығарып тұрамыз. Мен қайсы сабақты түсінбей жүрмін, қай тақырыпты түсінбей жүрмін, осыған қандай көмектеріңіз бар деген сияқты. Бұл жас ұстаздарға деген үлкен мүмкіндік, өйткені мұнда келіп отқан барлық жас ұстаздар, барлығы білімді, әйтсе де жалпы қазақ халқының ұлы ұстазы Әбу Насыр әл-Фараби айтады ғой, тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қашауы деп. Тек білім білу бір басқа, ал үйрету екі басқа. Сол үшін осындағы тәжірибелі ұстаздармен білім алмасу, яғни білім беру барысында қолданылатын ұтымды іс-әрекеттермен, лайфхактармен бөлісу.